Гуглға кіріп, добавить басасыздар. Одан кейін фот. Мына жерге аккаунт жазамыз. Осылай аккаунт жазып аласыздар. Содан кейін далее. Мына жерге пароль жазасыздар. Google. Одан кейін диск деген таңдайсыздар. Создать дегенді басып, создать папку деп папка ашып аламыз. Атауын сақтаймыз. Осы ашқан папкамызге дайын тұрған қымыжыны әкеп саламыз. Салған папкамызде қымыжымыз түсті. Енді 3 нүктені басып, поделицадан копировать ссылку дейміз. Сабақ тақырыбына бүгінгі күннің қымыжы сілтемесін енгізу деген бар. Соны басып, сілтемені вставить етемін. Одан кейін доступные мне басамыз. Одан кейін люди, все, у кого есть ссылка.